Galaxy S4 туралы таныстырамын. Яғни бұл дейтін осы 2013 жылы шықты. Жалпы Samsung Galaxy S4-тің камерасы 13 мегапиксель Full HD-мен сүріледі. Бүкіл приложениелерін бәрі барады. Оперативный памяті 2 гигабайт. 2 гигабайт. 8 ядерлы, яғни 4-4. Жалпы өзінің памяті 16 гигабайт, бірақ та оның 8 гигабайты өзінің встроенный приложениелары орналып тұр. Встроенный приложение, яғни мына телефон сатып алғанда қосымша 8 гигабайт флешке беріледі. Яғни міне көріп отырсыздар, қосымша 8 гигабайт беріледі. Енді сырты матовый немесе глянцевый қапталады пленкасы. Жалпы әйнегі Gorilla Glass 3-пен қапталған. Көптеген ойындар, көптеген приложение Play Market-тен алуға болады. Енді жалпы сыртымен танысырып кетсем, мен мына жалпы бұл чехол, яғни сыртын қорғағанда құлағанда бір сәл бір көмек болады. Осындай, яғни резинг сияқты чехол. Сырты пластмас салған. Міне осындай пластмас болады. Міне көріп отырсыздар. Өшіріп мен жерге, яғни не алмай ақ та флешка алмай ақ та флешканы алмалы салмалы, яғни батарейка алмай ақ та флешканы алып салуға болады. Мен жерге сим карта салынады, мен жерге флешка. Мінекей флешка алмалы салмалы, яғни итеріп қалып кәдімгі телефондарға сияқты барады. Ну, біздің батарейкіміз, яғни оның оригиналсы батарейкісі. Ең минусы осы Samsung-те батарейкісінің кемшілігі, яғни көпке шыдамайды. Ну, 2600 болады. Бұның өзінің оригинал батарейкісі бар, яғни екі батарейка алып алған жақсы болады. Көріп отырсыздар, бұл қарапайым телефон өте жеңіл. Мен жерде жоғарыда наушник салуады, диспетчер датчиктер бар, алға видео дейтін, артқа қарасаң тоқтайды, көзбен итеруге болады, астындағысы USB, яғни зарядка немесе компьютермен файлдармен алмасуға болады. Қосқаны басып тұрамыз. Мынау громкостьтен азайтатын, шығартатын өте салмақты, яғни жеңіл. Киноларда да өте сапасы өте жоғарымен көрсетіледі смартфон болғаннан кейін. Бүгін біз Samsung Galaxy S4-пен таныстық. Рахмет сіздерге.